Және біз эфирді бірден кешегі мәселеден бастасақ па дейміз. Серік пен бұл мәселесі тағы да қосылайық жобасында бұлбұлда өлі ортаға шақырып алсақ. Қайырлы күн, Жанна ханым, қайырлы күн, қалайсыз? Барлығы дұрыс, барлығы жақсы, негізінен. Кеше бәз біреулердің таратып жіберген видеосы бізге жеткен еді. Ол видеода Серік пен Бұлбұл және Серік мырзаның достары бір дастарханда ас ішіп отырған еді. 2-3 күн бұрын болған жайт. Одан кейін ендігі сұрақ күн тәртібінде Серік пен Бұлбұл қайта қосыла ма? Қайта бірге бола ма? Әлде болмай ма? Бұлбұл, өзіңіз кеше Серік пен сіз сөйлесе алдыңыз ба? Я, Жанна ханым, хабарда болдым, ол эфирді көрді. Бірден эфирден шыққаннан кейін хабарласты. Енді ашу үстінде мен сөйлескім келген жоқ. Өйткені, бәрібір де енді қателік ол бірінші орында менен болды. Және де, бірақ та маған өзім ойландымда әрдайым осылай ортаға басталбырап отыратын Бұлбұл екен. Жалғыз. Жалғыз. Именно жалғыз, Жанна ханым. Хотя... Инициатива ол кісінің тарапынан болды, Жанна ханым. Мен өзімді ешқалай да қазір ақтай алмаймын. Өйткені менікі толығымен дұрыс емес екен, мен өте жақсы түсініп тұрмын. Бірақ та менде бір шер тарқату мақсаты болды ма ол кісіде, сөйлескісі келді ма деп ойладым. Сағынған ғой. Бір жыл бойы бірге жүрген адамыма мен бір жау болып кете алмадым да, тем более мен ол кісіні алдында бір өзімді кінәлі сезінген едім соңғы эфирге байланысты. Өйткені білесіздер, мен ауыр сөйлеп жібердім да, эмоцияның үстінде айқайлап, оған ашумен айтпағанды айттым. Ол кісіні бір мен, хотя ол адамның жақтан маған көп деген жақсылықтар болды ғой, болмады емес. И соның бәрі мен жуып шайып, бір ауыр-ауыр сөздер айтып, бір шығарып жүрген сияқты болдым. Хотя я бы могла бы әдемі қылып ол адамды да шығарып салмады болатын еді. Бірақ айтпағанды неше түрлі сөздер айтып жібергеніме мен кішкене іште қынжылып жүрген едім. Сол нәрседен кейін өзімді кінәлі сезініп жүрдім, Жанна ханым, расымен де. Бірақ сол кездесу барысында сіздер айталмай жүрген сөздерді бір-бірлеріңізге айталдыңыздар ма? Иә, мен бірінші енді бәрібір де бәріміз мамамыздар ол менің ата-анамнан кешірім сұрады, мен ата-анасынан кешірім сұрадық, бір-бірімізден кешірім сұрадық. Бірақ біз шынымды айтсам бір қосыламыз, бітті, қайттан бірге болайық деген әңгімені біз көтермеген едік. Тек қана сыйластық бар ғой арамызда, жау болмай қойықшы, маған бұлай жүру еще труднее дегендей әңгімелер айтты. Хотя бы осы қосылау жобасына Серік те отырды ғой, сол кезде бір аманымыз түзу болып жүрген сәттер болды, хотя бы аманымыз түзу болсыншы деген сияқты маған әңгімен айтқан еді. Иә, Диана ханым, қайырлы күн. Қайырлы күн, Арина. Иә, Диана ханым, қазір кішкене Бұлбұлды түсініп жатырмын да, и сейчас больно. И всегда шыққан кезде ортаға Бұлбұл всегда өзі басы сүйімірейіп отырады да, Серік вообще келмейді да, Диана ханым, мен Серікке жыным келеді да. Не болса да ер азамат қой, кеп өзіне жауапкершілікті алса екен деп ойлаймын негізі, Диана ханым. Енді Бұлбұл, уже ол нәрсе история қайталанды, лучше не начинай, саған айтқым келеді, не начинай, лучше оставь отсюда точкасын қойып тастада и енді кездеспе дегім келеді, Диана ханым. Диана ханым айтып жатыр ғой, енді постоянно бас салбырап отырады дегендей қылып ше, оның бәрін сен өзің тілеп аласың. Мен оны білемін. Иә, түсініп тұрсың ғой, неге мен дегендей қылып өзіңе сұрақты қоясың ғой иногда, бірақ сен кінәлісің, потому что сен өзің жібере алмайсың ол адамды. Мен түсінгенім, бұл екі жанды негізі ешкім айыра алмайды деп ойлаймын. Қанша жерден түсейік, қанша жерден айырылсыңдар, сендер бәрі түбі қосыласыңдар деп ойлап отырмын да, уже көзім жетіп отыр сол нәрсегеш. Бұл сен өзің жібере алмасаң, ол сені никак жібермейді. Сен қыз болып оны жоқ деп айтпасаң, ол саған келе береді. Еркек адам ғой бұл. Енді Шерхан, енді иә, менікі дұрыс емес шығар, бірақ та осы уақыт аралығына дейін мен өзім бірінші жазып хабарласып бір болады, қыздарда страницасын аңдып инстаграм парақшасына кіріп не істеп жүр екен, ондай іс әрекет менің жақтан болған жоқ. Мені бір кішкене адамы қыз бала ретінде түсінуге тырысыңыздаршы. Енді бір жыл отношенияда болғаннан кейін қанша уақыт өткеннен кейін маған келіп қайта жазғаннан кейін мен де бір бауыр етімді жібіп қалды. Жоқ, Бұлбұл, қарашы, сол нәрсеге еркек адам үйреніп қалады да. Мен қай кезде звондаймын, сол кезде ол бәрібір маған шығады, бәрібір маған ответ береді деп. Ал сен 3-4 мәрте ответ бермей кездесуге шықпай қойшы, болды, одан кейін ол кетуі мүмкін.
А сен всегда ответ бересің, всегда оған жанынан табылуға тырсасың. Одан кейін, конечно, еркек деген келеді сен жаныңа. Қайырлы күн, Диана ханым. Мен ойлаймын, бұл кенді шынайы сезім болған айым, бұл сенікі мында да сыртта да көз бояушылық деп ойлаймын. Сен өтірік көз бояушылық жасап жүрсің, осында үміткер қабылдап, және де басқа таныстықтарға рұқсат беріп, да? Сен ол жігітті, ол азаматты қалайсың, просто болды, осында деп ойлаймын. Сен көз бояушылықтарды жасамауыңды дұрыс болады. Жылайсың. Диана ханым, Хадиша. Негізінде енді бұл кешеден бері осындай ситуацияға қалып жатыр ғой. Негізінде бұл серіктің арасында болған махаббатты всегда биік қоятын сияқты да өзі үшін. Және де мен айтқым келеді да, енді серік айтып жатыр ғой, сыртта мысалы сөйлесіпсіңдер, бірақ енді сенің эфирде отырғаныңды біледі жалпы, иә, үміткер қабылдап жатқаныңды деген сияқты. Егер сыр шертіскісі келсе, неге осы жерге келіп барлығын халықтың алдында айтып дегендей түсіндіріп, не үшін ол қайтадан сені жібергісі келмейді, соның бәрін толығырақ түсіндіріп осы жерде айтса, мүмкін біз түсінер ме едік деймін да. Серік қазір енді серіктің өзі жоқ қой, біз кәдімгі күйе жағып жатырмыз серікке. Мысалы да, енді не үшін кемейді, не үшін үйтіп жүр, не үшін сыртта сенің басыңды қатырып жүр деген сияқты да. Иә, сенің сезімің әлі өшкен жоқ, сол махаббат әлі сол күйінде деген сияқты ғой. Енді сенің жалпы ата-анаңның ойы сен үшін қазір сен үшін биік па, әлде махаббатты биік көріп тұрсың ба деген сұрақ саған. Диана ханым, сәлеметсіздер ме? Негізі мынандай айтып жатырмыз ғой, неге серік келмейді, неге бір нәрсе айтпайды. Хадиша, негізі осыған дейін бір ғой, серік қаншама рет келді, айтатындары бір нәрсе, бұлбұлдың да айтатыны сол, еш нәрсе өзгермейді да. Қайта қайта кішігірім махаббат болады, содан кейін міндетті түрде ұрыс керіс екі жаққа кетеді. Және де Диана ханым, егер ер азамат қызды өзінің болашақ жары ретінде көріп тұрса, егер ол үйленгісі келсе, ол қадамды жасайды. Ода мың мүмкіндік болды. Және де соңғы рет бұлбұл осы жерде айтқан кезде сенде соңғы күнің, не туған күнінде, иә, Диана ханым, сол кезде негізі серіктің соңғы мүмкіндігі болған. Бірақ ол ер азамат не істеді? Ешнәрсе істеген жоқ. Ал серік негізі ақымақ ер азаматтардың қатарынан емес, он просто не хочет на тебе жениться и ешқашан үйленбейді де саған. Бұл шындық дейсіз ғой. Диана ханым, негізі былай айтқым келеді да, енді серіктің жалпы ол ер азаматтың біз ойын түсіне алмай жатырмыз ғой. Енді қай жағынан болсын осы жерде отырды, келді, мысалы сол алдыңғы келген кезде біз шынымен де ойладық, бұлбұлдың туған күнінде кәдімгідей ұсыныс жасайды деген сияқты. Енді серік келіп мүмкін осы жерден сені алып кеткені дұрыс па деймін да. Өйткені қазір халықтың алдында сендер қайтадан проблемаларың ашылады, ананы айтасыңдар, мынаны айтасыңдар, может көз тиген деген сияқты ғой. Сол үшін сыртта жалғастырғандарың абзалырақ па деген сияқты ғой. Бұл менде саған бір сұрақ болып тұр да, бұл жерде махаббат шегере тұрғанда ұят мәселесі бар да. Сен бара жатқан жеріндегі жаңағы жалғыз серік емес, он еркектің барын білетін бе едің негізі? Бөтен он еркектің барын. Біріншіден ол ер азаматтар танимын мен, бір ол жерде жаман жерде отырған жоқпын. Ол біріншіден. Ол достары, иә, ол өзінің достары. Және де біз бара жатқан кезде мен артымызда бір ақ адам ғана болды. Және де біз олар адамдармен отырып әңгіме еткен құрамыз деген ой менде де одада мүлдем болмаған. Бір әңгімелер болып кел отырыңдар деп айтқандықтан біз отырдық. Және де маған бір сұрағаны бар еді. Қазір енді біз айырылысқаннан кейін қазір түрімді тыржитып бір керемет пе өзінше болып екеуміз на расстоянии екеумізді бір білдіртпей отыр дегенде маған серіктің бір сұрағаны бар еді. Қазір ортаға келесің екеуің, не түсіндіріп айтамыз да, сен ана жолда тұрасың, одында түк болмағандай менің ер азаматтарымның алдында абыройымды түсірмей ақ қойшы деген бір өтініші болды. Бірақ ол зат, оның өтініші, керісінше маған кері әсерін тигізетінін мен білген жоқпын. Жоқ, просто қынжылтып тұрған ол жерде жалғыз қыз атауынан сен ғана отырсың да, айналаңда өңкей еркектер болғаннан кейін ғана сұрап жатырмын, ұят мәселесі қалай болды. Мен ол резаматтармен ақылдасып давайте бәріміз бір жаққа барайық деп барған жоқпын ғой. Все вышло спонтанно и все. Диана ханым, ау қымбат, негізі бұл ситуацияға қарап отырмын да, и бұл нәрсе мен сырттан көрген нәрсе. Мен подругамда дәл осындай отношение болды да. Ол адам қуыршаққа айналдырып алады, и бұлбұлда да сондай сияқты да. Өзіне ұнай ма бұл нәрсе, өзін мүлде сыйламайтын қызының әңгімесі болып тұр да. И қай кезде бұлбұл деп саған бір нәрсе айтып қалса, сен сразу жүгіріп барасың, ол нәрсеге ол үйреніп алады, и бұл бітпейді ешқашан, пока бұлбұл өзі точкасын не поставит. Құрбыңызда қалай бітті? Олар үйленді да, через неделю развелись, потому что не получилось. Мен де айтайын дедім, бұл сен айттың ғой, ана соңғы эфирде ренжітіп қудың, иә, ара қатынасымыз тоқтады деп. Енді
тоқтатып, енді сол кездескенің дұрыс емес болды да. Енді сен мен өзім түсінемін дұрыс емес екенін. Иә. Енді сен мынаны қалап отырсың ба? Ертең күні оған тұрмысқа шығып, әрине оны қаламаймын. 2-3 бала туғаннан кейін нақты решение сөгізде болады ма? Қазір емес. Әрине ол затты ешкім қаламайды. Мен бір үйленіп, ажырасып немесе бір сүмірейіп отырған мен де келмейді ғой, мен де бақытты болғым келеді. Неге олай жаман жағынан қабылдайсыздар? Ал негізі бұл сіздерде арақатынас тоқтап, сіздер екі жаққа кеткеннен кейін сіздің күйіңіз қандай болды? Енді-енді міне жақсы жаққа бет бұрып келе жаттыңыз ба, әлде сіз сол бастапқы күйде жүрдіңіз бе? Жана ханым барлығы көрді деп ойлаймын. Мен өзімді алдаған жоқпын. Мен өз-өзімді алдап бір на самом деле внутри все плохо, а сырт жақта мен күліп ойнап жүрген жоқпын. Мен спокойно ұйықтадым, спокойно күліп ойнап жүрдім. Ешкімнен ештеңе сұраған жоқ, мен ешкімге іздеген жоқпын, жазған жоқпын. Жана ханым, ондай болған жоқ. Иә, Жана ханым, негізі бар ғой, енді сен айтып жатсың ғой, енді шынымен да мен қолдап кеткім келіп отыр. Бұл болды, бұл сен әлі де бақытты болуға лайықсың, әлі де бақытты боласың, мен оған сенемін. Және де көптеген адамдар өздерінің ойларын айтып жатыр ғой. Сұлтан да айтып кетті, бір үміткерлерді көз бояушылықпен шақырып танысып жүрді. Мен үшін олай емес сияқты, просто бұл өзінің бір басымен жаңағы миымен жіберген де шығар Серік мырзаны, бірақ та жүрегімен әлі де ойлаған сияқты. Және де енді кім, сен де айтып жатсың ғой, бір қуыршақ ретінде. Олай емес негізі, бұл жерде бұлбұлдың ішқан кінәсі жоқ. Және де махаббат болғаннан кейін Серік мырза өзі звондап, өзі шақырған болатын. Және де кім, бұл сенен тікелей сұрақ қойшы, жаңа Хадиша да айтып кетті ғой, ата-анаған қалай жалпы сен құлақ асасың ба деп. Мен саған қарындасым былай айтайын, жалпы ата-ана қай жағдайда мысалы қарсы болса, адамдар ешқашан бақытты болмайды. Сондықтан өзіңді ұстап, барынша бақытты болға сен лайықтысың. Жоқ, Данияр, сен өзі шақырды, кім Серік, кім өзі шақырды деп отырсың ғой. Енді шақырса бара беру керек пе? Жоқ, негізі адам точкасын қойғаннан кейін болды ғой, жоламау керек қой ол адамға. Әпке қараңызшы, мынандай ситуация болып тұр да, мысалы да өмірде мынандай болып тұр да, бір жыл бір екеуі отношенияда жүреді, иә, осы жерде арақатынас тоқтайды. Сол кезде бұлбұлдың өзі жаңа айтып кеткен болатын, мен бір жаман атты шығарып жіберген болатын. Сол кезде Серік мырза хабарласып айтты, нам нужно поговорить деп айтқан болатын. Сол кезде бұлбұл жаман ойсыз барып сөйлескісі келді, просто она оказалась не в то время, не в том месте дегендей ғой. Жоқ, Данияр, жаңа былай ғой, сен көз бояушылық дейсің да, мен сол нәрсені көргеннен кейін айтып отырмын да, ол бірақ Сұлтан, мен көз бояушылық жасаған жоқпын. Иә, ойыннан да жалпы жүрегінен де Серікті жібермеген айдан анық екенін оны бәріміз білеміз да, потому что Серіктің аты шықса, кім Серік деді ма, біреу Серік деді ма деп осылай еленетіп отырады да, ол көз бояушылық деп мен нақты сол ойда қаламын. Бұл қандай жағдай болмасын, қала бер. Қайырлы күн, Жана ханым. Жаңа енді Данияр айтып отырсың ғой, бұл бақытты болуға лайық. Иә, бақытты болуға лайық, бақытты болады, бірақ өткен ара қатынаспен емес деп ойлаймын. Жаңа ара қатынаспен ғана бақытты болуға болады, өйткені өткен нәрсе өткенмен қалу керек. Және де бұл сен ер адамның сезіміне шектеу қоя алмасаң да, өзіңнің сезімдеріңе шектеу қойып үйрену керексің. Сен қыз баласың, ертең күні саған ғана сөз келеді, ол ер адамның ішінен есі кетпейді. Ер адам ретінде мен білемін да бұл нәрсені, сол себепті саған айтып жатырмын. Ақтөре, саламатсыз Диана ханым, ассалаумағалейкум қазақ елі. Иә, бұлбұлдың жағдайын қарасақ, Диана ханым, бұлбұл сен де білесің оған тұрмысқа шықпайтынын, Серік те біледі саған үйленбейтінін. Негізі екеуің де оны прекрасно біліп тұрсыңдар. Түсінеді. Иә, түсінесіңдер оны. Просто сенде бауыр басу, ол кісіде де бауыр басу. Қимастық. Негізі мынау жігіттер де, Диана ханым, бір қызды қатты ұнатып жүрсе, егер айырылысып кетсе, болмайтын болса, болмаса, сол қызға ұқсайтын қыз дейміз да примерно. Ал қыздар болса, егер сол жігітті жақсы көріп айырылысып кетсе, қыздарға кім жақсы ухаживать етеді, сол жаққа қарай кетеді. Сол үшін бұлбұлға бұл жерде бір өте керемет үміткер келіп, бір жақсылап ухаживать етсе, көңіл бөлсе, көңіл бөлсе, и сен сол көңіл бөліп отқан үміткерге сен де сәл көңіл бөліп жіберіп, ана жақты тоқтатып, сені сразу. Бірақ былай болады ғой. Енді ғана жақсы жаңа үміткер келсе, пайда болғанда қайтадан үшінші адам Серік пайда болады. Өйткені ол кісі қимайды, және басқа ер адамның былай бұлбұлға жақындап жүргенін қаламайды. Иә, сол жағын, оның барлығы бұлбұл өзіңмен жұмыс істеу керек, болды, басқа ештеңе жоқ. Иә, негізі ал айтасыз ба? Не, жаңа Ақтөренкін жалап кетейін деп едім. Негізі мынандай деп ойлаймын да, каждый раз сен осы кезге дейін біраз туған күннен кездеспедің сен, иә? Жарайды, туған күнде кездеспедің, оған дейін саған үміткер келмеді. Енді сен осы студияда отырдың, енді ары бері ол кездер, енді ладно, ол біздің осы ортада жүрген кезде сен көп қызғанбайды, өйткені барлық қатысушылар бәріміз біргеміз да. Ал қалай онда біздің Серік енді былай айтқан кезде любой ер адамның енді несі ғой, жаңағындай бір қалай айтқанда қызғаныш, уже үміткер келді,
үміткер келгеннен уже бітті, уже қайтадан қызғаныш пайда болады. Қой мынау менің қызым ғой, қалай болмаса да уже бір қасына алып алғысы келеді да, сен үміткерімен кездеспейсің деген сияқты болды. Өйткені достарымен бірге жүр, достарына көрсету жаңа айтып жатқан мәселесі сол ғой, жаңағы түрің тірі жетіп, мен достарым ортасында кішкене күліп ойнап отыра бердім. Енді түсінуге болады, бұл сен просто бұл жерде мен былай айтатын едім да, бұл махаббат ана халықтың алдында болғаннан кішкене серікке қатты давка болып кеткен да, уже халықтың нелер бүйтіп примерно уже қорқақтай береді. Серікке уже келесі сен келген кезде сен уже бітті, кәдімгі үйленуге ұсыныс сал десе бітті, серік уже жоламайды студияға болды. Студия бір как то оған бір андай сияқты көрінеді. Ал екеуің былай бағдарламаны кінәлай алмаймыз, өйткені осы бағдарлама арқылы екеуің жолықтыңдар мысалы. Ал бағдарлама, бұл бағдарлама келмесең серік мүмкін сен жолықтырмайтын ба едің, сол мағына мысалы. Ал егер екеуің сыртта жалғастырсаңдар, мүмкін екеуің үйленіп кететін бе едіңдер давно уже. Егер де осыншалықты ауыр махаббатты мен кездестіретінімді білсем, мүмкін Жанахан мен бұл жерге келмейтін бе едім. Иә. Мен де білген жоқпын, бәрі осылай болатынын деп, осылай мен ғашық болатынын мен де ойлаған жоқпын. Бірақ мен серікпен кездескендегі мақсатым, мен серікпен бір қосылу мақсатында болған жоқ Жанахан. Бізде жарнама, біз Серік мырзаға хабарласқан едік, студияға шақырдық. Келді ме, жоқ па көреміз. Қосайық жобасы жарнамадан оралдық. Ортада бұл әзірше Серік мырзасыз. Және енді көрермендердің пікірі тең екі тарапқа бөлініп жатыр. Бұл-бұлды жобадан қуыңыздар, неге дәл бұндай еркелі көрсетіп жатыр сіздерге. Ал екіншілері бұндай жағдайды бастарынан шынайы махаббат сезімі өткен адамдар ғана түсіне алады. Бұл өте қиын. Ауру махаббат болса да бұл ең маңыздысы сезім ғой. Оны жай ғана өз қалауымен бүктеп, төс қалтаңа салып қоя алмайсың. Ол сезім, ол солай болады деп жатыр. Енді, біз бұл-бұлға қанша жерден ашулансақ та, бірақ біздің ашуымыздан не пайда? Бұл жерде біздің қалайтынымыз, бір нәтижеге қол жеткізу, екеуін енді қосылмастай екі жаққа жіберу. Бірақ қайсы дұрыс? Қайсы серікке де, бұл-бұлға да тиімді ең дұрыс шешім? Ол жағын біз өкінішке орай біле алмаймыз. Диана ханым, қосып кетсем болады ма тағы да? Енді дұрыс қой, халық енді сырттай көргеннен кейін адамның енді бұл бетекран, экраннан көрген кезде адамның көзінен біле бастайды. Енді көбіміз енді ол бір кезде серікті, ой тиран, кәдімгідей бұлбұлды енді кәдімгі енді аралаңды болған жағдайлар ғой. Бұл қара енді мысалы, сен өте нәзік қызсың да, өте нәзік қызсың. Бұл жердегі қатысушылардың бәрі бірден ойлады, ой серік жаман адам. А серік жаман адам болатын, сен осындай ғашық болатын ба едің дегендей ғой мысалы. Былай қарап отырсаңыз, қараңыз Диана ханым, еріксіз кездесу жарайды. Адам бір-бірін ұнатты, ол қалай болса да автоматически адамның ойында тұрады. Серіктің бұл жерде қандай плюсы бар? Қызға деген қалай болса да, мысалға сені көп ренжітпейді, саған деген бұл жерде алып қарасақ, уже серіктің плюсы қай жағынан көп? Саған внимание жағынан өте көп. Сен оның соны қалап тұрасың, кейде болады. Ашу ыза кезінде мысалы бір-біріңе деген қатты сөздер айтасың. Мен байқағаным көбінесе серік сені мынандай сөзбен көп баурайды екен. Когда туған күнде болған кезде саған тос айтты, серік тура мен қасымда отырды, мен қарап тұрдым. Кәдімгі шынайы тос айтқан, мен саған құттықтап айтқанын естідім. Бұл мен сенің өмірдегі фанатыңмын кәдімгі. Өйткені ол бұл сөздің өзінің астарында көп нәрсе жатыр. Сені көп сыйлайды, мен сені я тебя люблю, я тебя сильно люблю, кәдімгі орысша, өзі орысшасы жігіт қой енді. Сол айтқан мағынасы, сол сөз мысалға бұлбұлға қалай өтпейді деймін да мысалы. Ол сол нәрсемен бұлбұл сен уже бұл нәрсені ұмыта алмайсың. Енді қалай да болса енді бұл жерде ұжымның тарапы енді бұл сен жобадан кетіп болмаса енді сыртта жалғастыру деген мен ештеңе айта алмаймын. Бірақ бұл махаббат деген Диана ханым, қалай айтсақ болады, бұл қостайықтың кәдімгі енді бір жағынан сенсациясы болып келе жатыр ғой, шыны керек уже сыртта былай айрылысып кетеді, былай келеді. Басты серіктің былай айтқанда енді жобаға келу бір фобиясы болып қалған деп ойлаймын Диана ханым, шыны керек. Келеді, бәрі давка жасайды, сен мынандайсың, сен мынандайсың. Айтайын ба, неге ол кісіде бұндай фобия? Өйткені ол кісі өзі білмейді соңы қайда, немен аяқталатынын білмейді. Мен алдында Диана ханым сұрақ қойғаным бар еді серікке. Серік, сен алда өзіңде бір стратегия, планың бар ма? Мен осындай уақытта үйленуім керек, анама келін әкелу керек деген кезде серік бұл жауап бере алмады. Өйткені ол моменттерде мүмкін серіктің өзінің ойы әлі әзірге қызды жақсы көреді, бірақ қай кезде үйленемін, қай кезде мен семья құрамын деген әлі ойында жоқ сияқты ойлаймын. Оған дейін бұл не істеу керек?
күтіп жүру керек. Диана хан, мен білмеймін. Бұл енді бұл былай айтқан кезде кәдім өзіміздің жанұямыз болып кеткен адамға бұл қызға қатты кіне артамаймыз, Диана хан. Кімде болса да, Диана хан. Әтеуір әркімге махаббат тілейміз ғой, бірақ бұндай махаббат өте қиын, Диана хан, шыны керек. Иә, шыны керек. Мысалы айтамыз ғой, мына ортаға шыққан кезде сен не қалайтыныңды білмейсің депші, Диана хан. Бұл жерде махаббат сондай. Бұлардың махаббаты сондай. Бұлардың махаббаты әлі не болатынды, не қалайтынды білмейді. Және де мынандай нәрсе болады ғой, шынайы ғашық болған адамдар түсінетін жатсы ғой. Мысалы санада болмайды деп айтып тұрасың, бірақ жүрек қалап тұрады. Мысалы анау кездесуге де миында мысалы болмайды, баруға керек емес деп тұрды, бірақ жүрегі қалады, кетті. Ол нәрсені қаламаса да кетті. Сондықтан бұл жердегі жаңағыдай ара қатынасты мимен ғана болмайды, бізге керек емес деп емес, жүрекпен ғана тыңдап екеуі болатын болмайтын нақты шешіп келу керек бұл жерге ше. Әңгімесі немен аяқталып, немен болғанын білмей отыр қой соңғы мәселеден кейін. Диана хан, моля, енді қазір барлықтарымыз айтып жатыр қой, Серік келген сайын айтамыз ғой, Серік сен тирансың, сен мынандайсың деп. Енді бірақ мына жерде халықтың өзіне де солай ой сап қоямыз да, ал Серік былай сыртқа шыққан кезде, былай сөйлескен кезде өте бір ақкөңіл адам да, жақсы адам, бірақ махаббатқа келгенде емес та ол нәрсе. Енді Бұлбұлға да бір жақсы қырлар бар шығар, и қазір айтып жатыр қой, ол келген кезде де бәрібір де үйленуге сөз салмайды ғой, ол шегі қайда екенін білмейді деп. Бірақ мен бір жағынан ойлаймын да, Диана ханым, осы соңы үйлену той болғанша одан да бөлек кеткендер дұрыс па деп. Өйткені жай ғана сыртқа шығып, иә, дәретханаға шыққанға қызғанған адам ертең үйленгеннен кейін одан да қызғаныш болады. Жай ғана ажырасқаннан, бақытсыз болғаннан одан да бір біріңе деген сыйластық қалып, сәлем түзу болып сол күйі кеткен дұрыс деп ойлаймын өзім. Иә, Диана ханым, мен мөлдірдің сөзіне келіскім келіп отыр. Өйткені бұл жаңа Диана ханым айта кеткендей, ауру махаббат бұл нәрсенің соңы жақсылыққа апармайды да. Даже если үйленіп кетіп жатқан жағдайда да бұның соңы дұрыс болмайды бұл негізі. Өзіңе керек па негізі бұл зат? Және де Диана ханым, негізі бар ғой, енді бұндай махаббат, білмеймін, енді барлық қыздардың демей қояйын, бірақ көп қыздардың басынан шынымен де өтетін осындай бір махаббатты барлығымыздың басынан өтті. Және де бар ғой, мына жерде мынандай мәселе болды да, мен де вот, иә, экс жігітіммен барлығын тоқтату үшін біз екі жақ қалаға кетуге мәжбүр болдық. Өйткені мен түсіндім то, что егер де біз бір қалада тұра берсек, күнде бір-бірімізді көре берсек, ортақ таныстарымыз болып тұрса, біз одан ешқайда кетпейміз. Одан қайтадан қызғаныш, қайтадан жаңағы боқтық сөздер, жаман пікірлер бір-бірімізге деген көңіл қалады, барлығы, түсінесіз бе? И сол кезде я благодарю Бога, что ол жұмыс бабымен кетіп қалды да, а мен болса Алматыға жолып тарттым, түсінесіз ба? Енді болды, осыдан кейін даже и то мен Алматыда бола тұра, сіз білесіз, өткен сезонда қандай бізде мына жерде хикая болды, иә. Бірақ әрдайым менің жоқ, жоқ, жоқ деген жауабымның арқасында мен қазір толықтай ол махаббатты да, ол ерсібатты да жібердім. Әбден. Поэтому тек қана солай екі жаққа кету керек. Енді бұл жерде кім, Диана ханым, ауру деп жаңағыдай айтып жатыр ғой, бірақ білесіздер ғой өздеріңіз, махаббат ауру деген нәрсе жоқ. Махаббат майданы деген нәрсе бар, иә. Махаббат майданында біресе күлесің, біресе жылайсың, біресе шынымен жақсы көріп бәрі жақсы болып кетеді, біресе жаман болып кетеді. Бұл жерде сондай нәрсе де, Диана ханым, бар нәрсе бірден сладкий болмайды ғой. Если шынайы жақсы көрсе, іштеңе қарамай лучше үйленген дұрыс, Диана ханым. Үйленгеннен кейін барлығы жақсы болып кетеді. Кім кепілдік бере? Мен былай айтатын едім, Диана ханым, ешқашан ештеңеге адам кепіл бермейді. Ал мына жағдайлардың барлығы бір Алладан келген белгі емес пе? Жоқ, сендер Серік, Бұлбұл, түсініңдер. Қанша мәрте екі жаққа, 10 мәрте екі жаққа кеттіңіздер ғой. Және Бұлбұл әлі жас, Бұлбұлда таңдау құқығы бар. Және мен ойлаймын, Бұлбұл өзінің жастығын ескере отырып, өзінің жасын ескере отырып, минимумға келіспеу керек. Яғни барға. Ал бары ол Серік мырза екеуінің осындай арақатынастары. Бірде бәрі жақсы, бірде бәрі өте нашар. Бұлбұлдың ошибкасы мынау ғой, Бұлбұл сен айтып жатсың ғой жаңа, мен Серікпен айырылыстым, бірақ менде андай ортада бір дос болып қалсам екен, бір бірімізге сыйластығымыз қалса, ол негізі қате. Дос бола алмайсыңдар сендер. Ол никак, сен дос болып анда привет, қалайсың, кел мына жаққа кездесейік, олай болмайды ол сендерде уже. Сол үшін ол дос та не де ештеңе де болмау керек. Еңлік. Жоқ, менде мен Бұлбұлды қыз ретінде түсініп отырмын да, енді возможно қазір мен айтқаным қате болатын шығар, бірақ мен Бұлбұлдың орнында болсам, мен қайтадан қосылатын едім. Себебі білмеймін, маған андай да, мен если адамды шынайы жақсы көрсем, мен оның барлық тірлігін кешіремін да.
и менің ойымша просто мына жерде ортада болғаннан кейін халықтың сөзі бар, қатысушылардың сөзі бар, сол үшін де бұларға қиындық тудырып жатыр. Мен бұл орында болсам сыртқа шығып жалғастыратын едім. Серікпен. Өте дұрыс сөздер. Жаңа хан, мен қазір осы жерде отырған кейбір қыздар кішкене қынжылам да, жастар 18-де. Бұл деген андай махаббат, бір көріп саған адам сияқты әңгіме айтасыңдар. Қыздар, мен саған риза болдым қазір. Екеуің кім екеуің, қымбат екеуің жасты емессіңдер ме? Қате сен түсініп, бұндай махаббат деген мен түсінем деген сияқты сен өзің оны сезінбесең де, бірақ сен сырттай түсініп, сыртта жалғастыр деп айтып жатсың. Мені қымбат түсінбей отырмын, отырып соқырма қалып, мына махаббат деп сыртта өзің подругаң әңгімесін айтып отырсың. Одан кейін Айдана, саған айтып кетейін. Сен кім бұл бүл екеуіңнің махаббаттарың сен бұрынғы Амырзамет қандай екеуіңнің арасы жер мен көктей. Сен осы жерде отқан кезде Айдана кезінде жылап, сырқылап, мені бүйткен, мені сүйткен деп, ол кезде сенің жігітің таза абьюзер андай не болған? Шын айтайын, мен өзім көрмеген, бірақ сенің айтуың бойынша сені кәдімгідей бір андай бір тиран қып ұстағанда, а бұл жерде серікпен ондай разница жоқ. Егер серік ондай движение жасайтын болса, сені кәдімгі көрген жерде балағаттап, кәдімгідей сен құдай сақтасын ұратындай болып жағдайтын болса, сен дауына қашып кететін едің бұл. Енді ұрды ғой. Плюс... ұрды ғой, жаман сөздер айтты ғой. Барлығы дәл тура солай болды, Ізбасар. Сен салыстыруға келмейді дейсің, негізі салыстыруға толықтай келеді. Бірақ та экс жігітімді вообще қозғамай қояйық, қазір жатып. Вот қозғамай қояйық, сен өзің бірінші бастап қозғаватсың, бұрынғы мен эксім деген сияқты. Бұл жерде көп нәрсе жігітке байланысты болып отыр. Қараш, бұлай айтайын саған. Мына жерде қара, ситуация болып жатыр ма? Мен жай ғана өзімнің өмірлік тәжірибемде не болды, қыз баласы ретінде мен соны ғана айтып жатырмын. Мен бұл жерде экс жігітім деп оны қайта-қайта қозғап отқан жоқпын. Әрқайсымыз өзіміздің өмірлік тәжірибемізден бір кеңес бере аламыз адамға. Мен сенің өмірлік тәжірибең білем. Сен енді 18 жаста қыз емессің. Я понимаю, сен Айдана, сен кәдімгі өмір көрген, сен жігітті былай сырттай таңдай аласың. Но бірақ бұл махаббат деген бір басқаша махаббат та, яғни не істей аламыз? Мысалы, қосылайық бағдарламасының өзі кезінде өшерекке қатысуға келген кезде Жаңа хан сол кезде екеуі бір-бірін кәдімгі шыны керек біз мүмкін екеуіңді сол кезде қалай қосып жібердік біз кәдімгі осы бұл екеуі жарасады деген сияқты уже әңгімемен екеуі бірге кетіп қалдық бұл жерде уже бұл жерде серік те ойлаған жоқ что мен бұлға ғашық болып кетемін деп бұл кезде жаңағы бір хамауды айтып жатыр енді қараңдаршы бір бірін екі адам жақсы көреді да бұл жерде ше жақсы көреді бірақ үйлене алмайды бір бірін болашақта елестете алмайды ол ауру махаббат немене енді басқа айтыңдаршы махаббат майданы дейсіңдер о барлық махаббат майдан болады иә күресесің тырысасың бірақ болашақта бірге бола алмайтыныңды біле тұра жалғастырған ол ауру махаббат мен сендерге жоқ Диана ханым мен мына жерде айта салайыншы енілік айтып жатыр ғой мен бәрін кешіремін деп енілік ертең болашақта сенің болашақ күйеуің саған или даже жігітің екіш күйеуің болмай қол көтерсе сен кешіре бересің ба сонда Диана ханым мен айтқым келеді да бір көтерген адам ертең тағы көтереді да ертең отбасы болған кезде олар бір-бірін өлтіре салады шын айтам өлтіре салады просто или қыз өзі өзін өлтіреді или жігіт қызды өлтіреді ол бір сөзбен айтқанда Диана хан енді мына жақта қайта қосылыңдар мен сендер сыртқа шығып қосылыңдар деп жатқан қатысушыларды мүлдем түсініп отырған жоқпын шыны керек қазір енді білеміз ғой бұлбұлдың ішінде кішкене бір нәрсе бар ма бар емес па иә оны білмейміз да бірақ бар болатын болса одан сайын үміт беріп отырмыз ба дейміз да мына жақта айтып жатыр екен ғой нормальный сияқты деп Ізбасар сіздер оны енді жігіт болғаннан кейін олар ол нәрсе сіздерге нормальный шығар иә бірақ сіздер өздеріңіздің қарындастарыңызды солай ұрып жатса сөйтіп балағаттап жатса ой нормальный бұл махаббат қой баршы деп айтасыздар ма егер өздеріңіздің бастарыңызға сондай нәрсе түсетін болса олай айтпайтын едіңіздер ол да біреудің қызы ол да біреудің қарындасы иә өзі кішкентай қыз да ал серік мырзаның өзінің күшін білесіздер ана бір шапалағының өзі қалай тиетін иә соның өзінде махаббат қой махаббатта бұндай болады ауру махаббат деген болмайды майданнан осы майданнан жеңіп шық деп енді көріп жатырмық қой жаңалықтарда иә бір қыз да көрдік қой осы қызғаныштан мүгедек болып қалған ал ол қыз қазір кімге керек болып қалды шынына келген кезде ол күйеуіне де керек емес ол басқаға да керек емес тек қана ата анасымен өзіне ғана керек болды иә Диана ханым негізі бар ғой бұл осы бүткіл айтып жатқан адамдардың бәрін түсініп отыр ол өзі жаңа кездескен қателік екенін түсініп отыр толығымен және де сыртта емес осы жерде өзінің теңін тапқан дұрыс деп ойлаймын және де енді махаббат деп жатыр ғой сезім деп жатыр иә бәрі де оны көрген бірақ та ол махаббат историясы әр адамда әртүрлі Диана ханым және де мен саған айта кетейінші кім бұл біреулер қосыл деп жатыр біреу қосылма деп жатыр даже сен өзің қосылғың келсе де пожалуйста өзіңнің ата анаңды тыңдағаның дұрыс болады по-любому соңында ата ана қарсылық білдірсе қанша жерден сендер үйленіп кетсеңдер де бақытты болмайсыңдар айза
Диана ханым, негізінде мен ойлаймын, Серік егер де қалап тұрса, шынымен де қосылуды, Бұлбұлмен бірге болуды қайтып келетін еді студияға өзі біріншісінде. Келмеді ма, значит, ему это не нужно просто. Жай ғана просто уақыт өткізу үшін жазған болатын шығар деп ойлаймын. Ол бірінші. Келесі айтқым келетіні, Бұлбұл, честно, мне кажется, ты сама не осознаешь всю тяжесть ситуации, что сен тұрмысқа шығасың, мүмкін оған да, и өзің қатты қиналасың, потому что сен ұрған кезде, Серіктің түрін со стороны мен өзім көрдім, ол қандай күйде болған. Және де екіқабат кезінде де ол саған қол көтермеуіне ешкім кепілдік бермейді болашақта. Сол үшін де бұл саған керек емес. Мүмкін больно, ты его любишь, мен білемін, өте қатты ауыр болады, но отпусти, тебе это не нужно. Если бы ты нужна была бы ему, он бы пришел сюда сейчас и хотя бы усыновить не еді. Кешірші, соңғы шанс берші, мен өзгеремін, қол көтермеймін деп айтатын еді, но он этого не сделал, значит, ему этого не нужно, понимаешь? Жансая. Жоқ, негізінен бұл сен мына жерде өзіңе не керек екенін білмей отырсың ғой. Мына жерде отырып үміткер қабылдайсың кеше. Оның алдын күні істегенің анау Серікпен кездесіп, қайдағы кездесу бір мәселені шешу керек, сөйлесу керек дейсің. Сендер де сөйлесетін не қалды? Егер де шынымен де Серіктің сезіміне шөлдеп жүрсең, онда сен сыртқа барып жалғастыруың керек. Бұл жерде бәрімізге екі ақ нәрсе керек. Сенде де екі ақ таңдау. Осы жерде басқа үміткер күтіп, басқа махаббат құру немесе Серікпен жалғастыру. Болды, сенде басқа таңдау жоқ. Мен оны сен айтпасаң да өте жақсы түсінем. Түсінсең енді жасасайшы бірдеңе. Жасаймын. Кексе әйелдер сияқты бір өмір көріп тастаған әйел сияқты маған ақыл айтудың қажеті жоқ. Сендер білмейсіңдер қай жағдай, қай адам сендерді қайда апарып соқтыратынын ешқайсың білмейсіңдер. Сондықтан да Диана ханым бәріне оңай нәрсе ол ақыл айту ғой. Керемет, бұл өмірде бәрін көрген сияқты ақыл айтасыздар. Әркімнің жолы бөлек, мен білем. Мен өте жақсы түсінем, маған жаман болсын деп ешкім айтып отқан жоқ. Әне хотел, чтобы мен өз-өзіме мықты болғанымды қалайды. Өз-өзім сыйлағам, қалайды, мен барлығын түсінем. Менің айтып отқаным сөздерімді сендерге не вабиду. Жоқ, бұл сен қате түсінбе, біздікі ақыл айту емес, біздікі саған деген жанашу. Сені бақытты болсын дейміз біз. Оның барлығы мен түсініп отырмын. Мен де сені түсінем қызретінде. Бұл, ал сіз қазір өзіңіз не қалайсыз? Іштей білесіз бе? Іштегі бір күрестен ажырата алдыңыз ба? Менің шын қалауым не? Қайтадан Серікпен қосылып көру, немесе жоқ, енді қосылмау. Бұл өте қиын таңдау, ешкім оңай деп жатқан жоқ. Бірақ бұл таңдаудан ары қарай сіздің өміріңіз бен болашағыңыз осыған байланысты. Ал ата-ана деп жатырмыз ғой, ата-ана баласына еш қашан жаман болсын деп айтпайды, жаман болсын деп тілемейді. Олардың орны да бөлек, олардың айтатыны да бөлек. Кейде енді айтып жатамыз ғой, ой, анасының әкесінің дегеннен шалмайтын бала деп. Бірақ ол кісілерді де түсінуге болады, олардың осы дүниеге алып келген жалғыз ұлдары мен қыздары, оларға жақсылық жасамағанда кімге жақсылық жасайды? Және ол кісілерге де оңай емес деп ойлаймын. Көзінің қарашығындай сақтап, аялап, мәпелеп өсірген қыздарының болсын, ұлдарының болсын, осындай махаббаттан жапа шегуі. Мен ойлаймын, олардың жаны, олардың жүрегі біздікінен бетер ауырады көрген сайын. Ол өте қиын. Бірақ мына түсі барда деп ойлаймын. Егер сіз және Серік қайтадан саналы түрде қосылам десеңіздер, онда да мен ойлаймын, сіздің ата-анаңыз сізге қарсы келмейтін сияқты. Өйткені біледі бәрібір. Егер сіздер қосылам десеңіздер, сіздерге еш нәрсе кедергісін келтірмейді. Бірақ анау жақта Серіктің өзі де түсінетін сияқты. Иә, мен Бұлбұлды сүйем. Бірақ мен өзгермейм, Бұлбұл өзгермейді. Соңы жоқ. Қайтадан сондай бір ұрыс болады. Көпшілік ортада бір қызғаныш мәселесі болады. Ол жерде айза болмаса да басқа біреу көреді дегендей ғой. Және өздеріңізде түсінген шығарсыздар, Серік студияға келмеді. Келмеді, жоқ. Ұсыныс біздің тараптан түсті. Келіңіз. Көрейік, отырайық, сөйлесейік. Бірақ жоқ. Бірақ келмейім, келгісі келмейтін жанды, біз өкінішке орай сүйреп студияға келе алмайды екенбіз.
Әрине, бұл-бұл мен де сізді енді қызбын ғой түсінемін. Жаныңда үлкен бір қорғаның болғаны күшті. Саған қамқорлық жасайтын жаның, саған жаны ашитын ер азаматтың болғаны жақсы ғой. Бірақ бәрібірде кез келген адамда ол еркек болсын, әйел болсын, қыз болсын, келіншек болсын. Ең бірінші орында ол жанның тыныштығы. Ал эмоция, анау, қызық, оның бәрі ол өткінші. Ал жан тыныштығы дегеніміз, ол сіздің шынайы бақытты болуыңыз. Жанахан, мен ол адам жанында енді, қыз қайттан жақтайды, керемет, қайттан бұл... Жоқ, қалай бар, солай айта беріңіз. Мен атанаммен бөлісе алмайтын заттарды сол адаммен бөлістім. Құрбыларыммен бөлісе алмайтын затты сол адаммен бөлістім. Осы жерге келгелі бері, сол серікпен ғана барлығы связаны болғаннан кейін, бір мендегі бар қорғаныс, мендегі бар опора, мендегі бар поддержка, менің адамым, жанындағы серігім, бір күнделікті жанында жүрген адам осы серік сияқты болды да. И когда серік кетіп қалған кезде, бір остальные все предатели, только он мой верный друг. Ол бірінші очередь ханым маған қанша енді ауыр сөздер айтса да, ол мен досым бола білді. Мен сырласым бола білді. Қиын жағдайда всегда жанынан табыла білді. Әрине, қиын жағдайға ол да түсірді ғой, бірақ ешқашан да бір ситуация ол только серіктің тарапынан ғана болған жоқ. Мен ашушамын, мен мүмкін мен кейде өзімді де кінәлаймын. Мүмкін мен кішкене болсын ақылдырақ болған кезде басқаша болар ма еді деп мен өзімді қатты кінәлаймын деген ақын. И мен бірінші очередь Айкүмістен кешірім сұрағым келіп тұр. Айкүміс. Мен ол кісіні бір, ол кісінің сөзіне, ол кісі маған қатты сенеді деген ақын. Басқалар қарағанда мен Айкүмісті қатты жақсы көремін, мен сол үшін қатты өзімді кіші жек көріп тұрдым. Күтіп оттым Айкүміспен, Айкүмістің түріне қарауға да маған ұят болды. И кеше сіздің де маған деген көзқарасыңыз маған тимеді емес, тиет бар ғой. Мен ондай сіздер бір, сіздерден аттап өтіп ол іс-әрекет жасаған жоқпын. Мүмкін сырт жақта мен, сырт жақта жүрсем, любой адам қосылады, айылысады, былай қарасаң, это нормально деп ойлайсың да. Бірақ осы жобада все утрированно болып кетеді да. И мен ешкімге қазір кінә арта алмаймын. И мен шынымен де өзім не қалайтынымды білмеймін. Бізде жарнама. Қосылайық жобасы, ортадан бұл-бұл. Және жарнама барысында біздің редакторымыз Дарханға Серік Мырза хабарласты. Ресми түрде бұл-бұлды бүгін кездесуге шақырғым келеді сіздердің рұқсаттарыңызбен. Сол жерде мен барлық эмоцияны ысырып, егер бұл-бұл қарсы болмаса, сөйлескім келеді және екеуміздің ортақ нақты шешім қабылдағанымызды қалаймыз деп жатыр. Серіктің сөзі осы, бізге жеткізген. Жобадан рұқсат сұрап, және сіздің келісіммен бүгін кешке бір кездесуді қалап тұр. Яна ханым, мен әрине сөйлесем. Сол жерде я бүк, я шік болатын сияқты, екі жақтың қабылданған нақты ортақ шешімі. Әзірше енді осындай жауап. Я, Ерхан. Негізі бұл-бұлдың өзін чувствовать етіп тұрғанын түсініп тұрмын. Серікке қатты бауыр басып қалғанын, басқа адамды жанында көре алмайды да. Если қатты жақсы көрсең, онда до конца бірге болу керек деп ойлаймын. Айбат мырза, сіз не дейсіз? Енді бұл жастардың негізі оқиғасы өте күрделі басталды ғой, басынан бастап. Сыртқы көзге өте аянышты көрінеді. Ешқандай ата-ана қызын осындай зардап шексе екен деген ойда болмайтын еді, мысалы. Бұндай жаман бұлбұлдың ата-анасын түсініп тұрмын мен. Өзің сәбиің, өзің өсірген қызың жаманшылыққа қимайды. Сондай себептен өзің сәбиін қорғау ретінде ғана сөйтіп саған айтып отыр бұл. Негізі өзің жүрегің тыңда. Егер де екеулердің де ақылдарын
пісіп тұрса, нақты орталарында нақты мәліме болса, ол мәселенің барлығын шешуге болады деген ойдамын. Негізі мен сіздерді болашақта отбасы, жақсы бір отбасы шығады деген ойдамын. Әсел ханым, сіз не ойлайсыз? Енді сіз де анасыз ғой, сіз де қыз өсіріп отырсыз, бір емес екі қызыңыз бар. Бұл-бұл, я все молчала, я хочу тебя поддержать. Почему? Я прекрасно понимаю твою ситуацию. Понимаешь, когда... Сізде де осындай махаббат болған сияқты жас кезіңізде, иә? Просто я хотела тоже как бы протянуть руку помощи. Я хотела сохранить наш вот этот мирок. Правда, мужчина меня отверг. Отвернулся от меня. И тем самым моя самооценка понизилась. Но сейчас я просто вижу, что Серик хочет быть с тобой, понимаешь? Это выбор его. Умыткер кегенде, мен саған айттым ғой. Жарнама болғанда. Умыткерің қалай, күшті ғой деп, присмотрись деп. Помнишь? Сен айттың, что Серік сияқты емес деп. Айттың ғой. Бірақ та, поэтому это же любовь. Вы должны, я понимаю, родителей надо слушать, да? Родители всегда нам желают счастья. Бірақ та, бул-бул, я хочу, чтобы ты до конца пошла. Я хочу, чтобы вы отношения сохранили эти, понимаешь? И я очень понимаю тебя, вот это твое внутреннее состояние, твое внутреннее, вот я просто не могу это описать. Я жағдай қиын. Үйге барып, комментарийді оқыдым, Дана хан. Бір дұрыс сау нәрсе жоқ деп мен ойладым. Мен расымен де мүмкін адамдарды бір қалғы айтса да қалғы айтпайды. Білгеннен жазатын шығар. Білгеннен бірдеңе түсінгеннен көргеннен жазады ғой деп ойладым да. Бірақ біз мына жерде Дана хан біз жаман адам емеспіз ғой, что прямо сондай сөздер жазатындай. Біз де біреудің бүйтіп отырған балапандарымыз ғой. Сол үшін бір өтінішім бар, ондай қатты ауыр сөз жазбаңызшы. Ондай сөздер адамды бар ғой. Бір тығырқа тіреп тастайды. Как дальше быть, уже білмей қалады екенсің да, Дана хан. Рас, шын айтайын, мен қосақ жобасында отношение құру және де осының бәрін талқылау өте қиын екен, Дана хан. Және де сақтап қалу ол отношениені қатты қиын. Және енді біз әрине отырып алып, барлық кінәні Серікке ысырамыз ғой. Серік сондай, Серік осындай деп. Бірақ бір жайт бар да, ондай Серікті жасаған бұл-бұл сізсіз ғой. Негізі, егер шындыққа атты қарайтын болсақ, мүмкін Серік оған дейін ондай болмаған шығар. Ал бұл арағатынас сізді де сондай деңгейге жеткізді, Серікті де сондай деңгейге жеткізді. Демек арағатынаста жалғыз бір адам кінәлі болмайды. Ол жерде сіздің де атқарған бір рөліңіз бар. Мүмкін мен сәл ақылдырақ болған кезде, мүмкін барлығы басқаша болар ма деген ой. Әне айтып жатыр, әлі де кеш емес дейді қатысушылар. Мен түсінем, бәрі уже жалғып кеттік деп айтады. Мыналар уже надоели, мыналар немене, каждый раз одно и то же деп. Бізге де бір күшті нәрсе болып жатқан жоқ, Дана хан, бұның бәрі. Ал сіз Серікпен кеше сөйлестіңіз бе, ол кісінің жағдайы қандай болып жатыр? Маған сол қызық. Мен былай айтқан сөз бар енді, эфирға келем келмеймін деп, ондай айтқан жоқ, бірақ та қай бетімен барам. Қайта-қайта барып, бір нәрсені талқылағаннан не шығады бұл-бұл дейді да. Бәлкім басқаша ойланып, сөйлесейікші, асықпайықшы. Серік эфирға келсін, қайттан мен бір қызуқанды ұшып келем, екеміз еш бір мәмілеге келе алмай қаламыз ба деп, түк шешілмей қалады. Қатысушылар айтады, ал мен одан бұл қатты шаршадым дейді. Ана адамның ақылы маған, адамдардың ақылы мына жерінде тұр деп айтты. Маған бұл адамдардан басқа да өмірде де айтатын адамдар бар. Ақылсымақтар өте көп. Мен уже оларға ұрсып, өзімді қайттан жаман жағынан көрсетіп, жек көрінішті болып отырғым келмейді. Бұл соны түсін деп маған түсіндіргені бар. Жаңа айтып жатырмын ғой, мен бұлай бір жалғызсырап қалғаным себебі сол, ол
ол адам ең бірінші жерде маған дос бола білді, ағам бола білді, ешкімге в обиду не давал. И содан кейін бір ол адам кеткеннен кейін мен бір жалғыз болып қалған сияқты болдым. Бірақ бұл есіңізде болсын, иә? Жалғыз бір адамға соған ғана беріліп өмір сүруге де болмайды. Отбасыңды ұмытпау керек, өзіңізді ұмытпау керексіз, айналаны ұмытпау керексіз. Өйткені қандай жағдай болмасын, ол адам сіздің өміріңізден кетіп қалса, сізге ешкім керек болмайды, сізге өзіңіздің өміріңіз де керек болмай қалады. Өйткені біз сізді білеміз ғой, арақатынас басталған күннен сіз тек қана серік деп өмір сүресіз. Серік қайда барса бұл сонда, серік кіммен жүрсе бұл сол жерде, бұл серікті тексерумен әлек болады, ұялы телефонын бірден қарауға жүгіреді. Серік, өйткені сол сәтте, сол арақатынаста сіз үшін осы әлемде серіктен басқа ешкім жоқ. Сізге құрбы керек жоқ, сізге тіпті отбасы да, өз ата-анаңыз, сіз ол кісілерге де басқаша қарайсыз. Өйткені сізде серік бар ғой. Ал ол адам кеткеннен кейін сіздің өміріңізде үлкен күйзеліс басталды. Кәдімгідей бір бос кеңістік болады ғой, ешкім жоқ ол жерде. Егер осы жолы қайтадан арақатынастарыңызды құратын болып шешсеңіздер, онда сізге де, серікке де үлкен жұмыс жасау керек. Басқа деңгейдегі дұрыс арақатынас, құндылықтары бар арақатынас, сыйластығы бар арақатынас, сау арақатынас. Ал бәрі қайтадан бұрынға кетсе, онда тағы да түк шықпайды. Оны сіз де жақсы түсінесіз, оны серік те біледі. Егер үлкен жұмысқа сіздер екі жақтан дайын болсаңыздар, сіз кей жағдайы өзгеріске ұшырауға, ол бір екі жерде артқа шегінуге дайын болса, өйткені арақатынас деген екі адамның бірдей кәдімгі қара жұмыс істеуі. Ол жұмыс болмаса, бір адам ғана қайта-қайта кері шегіне беріп екіншісі түк істемесе, онда тағы да еш нәрсеге жетпейсіздер. Саналы түрде сіз осындай өзгерістерге дайын болып, өзіңіздің осындай бір кей сәттердегі мінезіңізді алып тастауға, ысыруға, дәл солай серікте дайын болса, онда мүмкін болашағы бар шығар. Енді біз құдай емес біз ғой, ойбай түк шықпайды, ертең бұлар үйленсе міндетті түрде ажырасады деп айтатындай. Оны бір Алла біледі. Бірақ қосылайық жобасында сіздер танысқаннан кейін, жобадан тыс емес, егер қосылсаңыздар, сіздер жобада қосылу керексіздер. Бұл біздің пікір. Өйткені мүмкін серік ойлайды, мүмкін сіз де ойлайтын шығарсыз. Сыртта құрастырайық, сыртта қосылайық деп. Бір кездесуде тағдырды шешу мүмкін емес. Бір сөйлесу барысында. Бір неше мәрте біз оған қарсы емеспіз. Ол қылмыс емес. Өйткені ресми түрде өзі хабарласып жатыр ғой, жігіт бол. Көріңіз, сөйлесіңіз, сізге ол мүмкіндікті береміз. Өйткені бұл жерде кәдімгідей махаббат бар. Оны біз жоққа шығара алмаймыз. Не болды? Бүгін және алда демалыс күндері бар ғой. Өзіңіз ойланып, серікпен сөйлесіп, енді не өтпеді бастарыңыздан білмеймін, енді қалғаны не? Барлығын көрдіңіздер ғой сіздер. Шын. Оның ішінде күлкі бар, көз жасы бар, ұрыс бар, төбелесі бар, басқасы бар. Енді мүмкін қалғаны жай ғана бақытты болу шығар. Адал болу, бақытты болу. Не бұл? Рахмет сен. Диана ханым, мына жерде аурасы қиын болып кетті. Сондық, негізі бізге бір орден беру керек сияқты барлығымызға. Енді менде орден жоқ, бірақ халейді бар. Берсеңіз. Мә, саған бір қыздарға Диана ханым, балалар алмай қойыңдаршы, қыздар алсыншы. Мында өзіңіз таратыңыз. Көңілге түсіп кетті. Кімге бергіңіз келеді? Келін балаға үлкенін беріп жатыр.
тағы бір келін балаға ма? А, жоқ, кішкентайы? А, Әселханым. Ой, Ақтөре, жарайсыз, рахмет.